Қайырлы кеш, достар! Қалайсыздар, қалай жағдайларыңыз? Біздің каналға қош келдіңіздер. Бүгін біз өткенде алған корейский снек деген бар ғой, ащы, сондайдың бүгін басқа түрлерін алып көрейік деп жатырмыз. И солардың дәмдерін көрейік деп, басқашасын. И заодно прогулка жасайық деп. Дала деген күшті болып тұр екен. Мұнда бізде Айым бар, коляскада Томирис бар, и мына жақта өзіміздің Аяла и көрші қыз бар, оның аты тоже Томирис. Солай, қазір магазинге бара жатырмыз. Магазин бізде ана алыстау кішкене, соған жаяу аллеяның бойымен прогулка жасап бара жатырмыз. Айым бүгін сабаққа барды, кстати. Сосын жаңа кешкісін келіп, тамағымызды ішіп алып, сол видеоны түсірейік деп шештік. Аяла, не болды? Аяла бір нәрсеге ренжіп келе жатыр, бір нәрсе көрсетіп қояды. Не ол? Колясканы ұстайсың ба? Бір нәрсе айтып жатыр, түсінбедім не айтып жатқанын. Қыз мысық жақсы көреді бізде, сол мысық көргісі кеп, соны сұрап жатыр екен ғой. Мысық асыраймыз ба, білмеймін. Мысықты жақсы көреді. Астына кіріп кетті ма, Аяла? Жүр, может, ана басқа жақты көрейік, бар шығар. Жүр. Алдын бізде мысық болған, ол деген ұнамады бізге. Иісі шығып кеткен соң, біз апарып тастағанбыз. Иә, қазір тауып алайық, сосын барып көресің, жарай ма? Қандайын аламыз? Кішкентайын ба? Иә. Давай. Кішкентай ма? Ала бер. Қай жерден алдың? Мынандай бар, бар. Мынандай сыр бар екен, майда. Оның ішінде қарасай. А? Мынандай бар. Ащысы бар ма? Иә. Ащы да. Тағы қандай алайық? Сүт. Иә, не аласың, Аяла? Алыңдар. Түр, өткенде басқасын алдық қой, енді басқаша түрлерін алыңдар, өткендегідей ұқсамайтын. Иә, но кішкентайларын алыңдар только. Ал, давай. Кән. Осындай бар. Андай жабыстырған бар. Ал, кәне. Жабыстырған. Мынау қандай екен? Ой, бір бірдей ме? А, міне, міне, міне. Соны. Ашты. Мынаны алайық та, екі түрі бар екен. Мыналар нешеден? Осыны алайық. Мына басқа, мына басқа түрі ғой. Жарайды, мына. Мынау екеуі бірдей ма мынамен? Жоқ, мынау молекул, мынау басқаша. Жоқ, мынамен анау бірдей ма, басқа ма? Или мынаны Бірдей. алсақ болады. А, бірдей ма? Онда басқасын алайық. Бірдей шығар, мен білмеймін. Көр, масқара, неше түрлісі бар екен, иә. Кән. И саған косметика Пиндуодуодан заказ беріп қоямын. Аяла, ойыншық алмай ақ қойыңдар. Кән, ашты емес па? Ашты ма? Мынандай екі чупа чупс алдық. Мынандай түрлері бар, білмей тұр, иә. Не аламыз өзі? Қорқып тұрмын мен алуға ше. Бірақ Кстати, кассадағы кісі айтты, мынаны не. Дәмі жақсы деп айта ма? Ма, күшті екен. Андай нелер бар ма, соктары ма, қандай аналар ма? Бұлар қандай екен? Дәмдері қандай екен бұлардың? Иә, жарайды, қазір көрейік. А, приправа ма? Ма, кім берді саған? Апай берді ма? Все, болды, иә. Өзіңіз күнде жейсіз ба? Анда-санда. Күнде емес енді. Мына токпокки. Мына приправасы бар. Мынаны ашасыз да, мына астына саласыз и осының үстіне су құясыз. Сосын мынаны қойып, мынаның үстіне салып, кішкене ғана. А, ага, түсті. Су құясыз, и ол өзі қайнайды. Мына неше түрлісін алдық, бұл жолы көп алдық. Үйге барған соң сіздерге көрсететін боламыз, иә? Иә. Аяла шыдай алмай тұр. Мына чупа чупс па, мынау не, сондайын ашып жемекші. Ашып жегісі келіп тұр Аялашқан уже. Аш. Сіздерге аша алмаймын. Айым ашады қазір. Аша аласың ба? Қазір жақтан ашып береді. Кәні, жеп көрші, дәмі күшті ме екен? Күшті ма? Кәдімгі чупа чуп сияқты емес па? Күшті екен, иә? Домалақтар да. Екеуің бірдей алғансыңдар ма? Иә, кәмпит сияқты ма? Иісі күшті екен, иә? Мына сырты қандай, көрсетші, корейский ма бұл тоже? Мынандай несі бар екен. Күшті ма дәмі? Иә. Бұны мен Көрейінші дәмін. Бұны мен сироп деп жеймін, китайский сироп. Күшті екен дәмі. Необычный екен. Жей бер, қызым, ас болсын. Жүріңдер, үйге барайық. Да, как всегда, Тамишон жатыр. Үйге қарай барамыз. Қазір обзор жасаймыз, сосын дәмдерін жеп көріп, сіздерге айтатын боламыз, иә? Ал, достар, біз үйге келдік. Улап, шулап, мына қыз жылап арасында. Айым деген бүгін мынандай алып кепті маған. Жаным сол, продленкада бір қыз сатыпты, соны алдым дейді. Ақылдым сол. Жаңа біз осындай алдық. Маршмеллоу сияқты, иә? Иә. Сосын барып мынандай екеу алдық. Мынау не? Ол жүгері. Кукуруз, жүгері, иә? Иә, Аха. бұл күшті дәмі. Иә? Иә. И мынандай горохтың бір несі деді, осыны тоже айтты, предлагать етті. Білмеймін, мынау не екен, таблетка сияқты, Аялаға ұнады осыны. Ол алаттығы да, иә. Кәмпиттің дәмі шығады дейді ғой жаңа сатып отқан адам. Сосын мынау алдық. И мынандай алдық. Сосын мынандай екі түрінен алдық. Қазір осыларды дәмін көретін боламыз, иә? Иә. Қыздармен бірге. Иә. Ой. Ал, достар, біз қазір жейтін боламыз. Бірінші қайсыдан бастаймыз? Адам ба? Нанда, нанда. Тәттіден. Тәттіден бастайық па? Жоқ. Әмінді бастасақ күшті ғой. Жарайды. Ащыдан бастап, кейін тәттіні жеп, не қыламыз, иә? Иә, маған мынандай. Осыдан бастайық па? Иә. Осыдан бастаймыз онда. Мен істейсің. Айла, кесе алмайсың ба? Осындай түрі. Үлкен түрі де бар, бірақ оның. Мен осындай кішкентайын алдым. Иә, мам? Өйткені алдында біз алдық бұндай түрін. Алма бұл. Мынау ащы сияқты. Қызыл емес қой. Иә, қызыл емес па? Жоқ, мынау басқаша екен. Өткендегі андай ұзын ұзын еді ғой. Енді кішкентай бұл ғой. Мына сол кішкентай ма? Мен бастасын аламын. Жеп көрейік. Ащы емес. Дәмі күшті негізі осындай, иә? Өткенде Средний ашты да. Өткенде осындай ұзын алдық қой, или осындай қысқа ма еді? Үлкен. Сол ғой мынау. Бірақ Дәмі күшті. Асты. Асты, асты. Қатты ашты емес. Әдемі? Қатты асты емес, бірақ. Сәл-сәл асты. Моя любимая это. Копченый сияқты екен. Осыны жейік па? Иә. Құртқа ұқсайды екен, достар. Мен аны аламын. Мен аны аламын. Бірінші нан жеп көрейік. Суын. Су құйып алмапсыз ғой, иә? Жарайды. Ойбай, ашып жатыр. Қазір. Мынаны көрейік дәмін. Ашты ма саған, Айла? Бірақ сәл-сәл асты. Сіз бірінші жеп көресіз. Мама асты. Мам, су дайындап бер. Қалай, күшті ма? Ашты мынау. Сразу айтайын, қатты ашты. Сосын дайындап береміз. Маған қатты ашты. Кәдімгідей ашты ғой. Ну, дәмі приятно. Иә? Ашымыз. Жүр, ұстап тұрдың ғой. Біз Ашты, иә? Мына одан қатты ашты вот сияқты. Иә. У, Ашты ма? иә. Андай да ашты, но все равно дәмдері бір күшті, бір приятный дәм бар. Алады ше. Онша қатты. Міне, өткенде бірінші жегенде ұнамаған еді, енді Мен жақсы болып тұр бізге. уже қатты ашып отыр, достар. Иә. Аузым. Ашты екен кәдімгі. Сіз шыдап отырсыз ба, мама? А, осындай екен ғой. Андай емес екен. Мына, мына. Еще мынандай. Мына жеп көрші. Бітіріп жатырмын. Суық екен ғой мынау. Ашты ма екен? Ұзақ емес. Ашты ғой. Ашты. Достар, көрсеңіздер. Ашты екен. Тұзақ. Ала. Ашты, иә? Достар, мә, бәрін аузыма тығызып ғой. Аузыма уже түтіндері ух деп От кірді шығып ғой. жатыр ма аузынан? Мына ең бірінші жегеніміз күшті. Иә. Дәмі. Маған ұнады қатты. Қалғандары ашты екен. Мама. Қазан көрейік, сосын тәтті жейміз. Аха. Мына мама. Ашып көрдік пе? Мынаны ашайық. Ашты екен. Мынаны көрейік. Тәтті мен ашты қалай келді екен, Аяла? Иә. Бірақ та тәтті аузына келтірмейді тоже. Бөліп алайық. Пожалуйста, бөліп. Ха? Мам, давай. Бәрінен бір біреуден алдық та біз. Ұнамай қалса жемей қоймайық деп. Аха. Көрсетейін, тоқта, Аяла. Міне. Бөліп алайық. Мия. Бөліп аламыз. Мия. Әке мені. Өзі бөліп береді. Үлкен қойшы маған да. Соғақ па не? Не ма? Бес өзім бөлейін. Тура ортасына әкел. Әпке, маған үлкен мам. Иә, иә. Мынаның жібін ала салшы. Алынбай тұр ғой сол. Ма. Міне, достар. Бетін қараңыздар, бетін маған бөліп берді. Маған да. Бұған андай ортасын бөліп берді. Маған бетін. Кәдімгі маршмеллоу ғой. Түріне көрініп тұр ғой маршмеллоу. Моя любимая. Я маршмеллоу. Маршмеллоу. Ұнайды деп ойладым мен өзіме. Мына түрін ашып көріп жатырмын. Қазір көреміз қандай екен. Ням-ням. Мынау ше? Мынау ше? Қандай? Ашты ғой. Жейміз. Бөліп алсын, мамам бөліп жейікші, пожалуйста. Мамның басқасын алам. Дейді. Ал, Сен жемей ақ қой, аузың ашты. Сразу, сразу, достар. Ну, кетпейді, достар. Ашты емес. Мынау ше? А, бер, Аяла. Мына ма? Қол сүртетінді. Мама. Ұнағаны. Ана, ашмай мама. Ашты екен. Маған да мынандай ұнатты. Еще маршмеллоу. Мен аны көрейік. Иә. А, бұл бар айтпақшы. Горохтың нелері де ғой, горох. Ей, не мен төлеймін? Жегім келіп отыр. Жеме, жеме. Мынау ғой. Ашты екен. Мына последний үшеуі ашты екен. Ей, мен басымды. Менің басымды алып тастадың. Ей. Жаңа біз магазинге кіргенде бір қыздар осындайдың көп қылып алып жатыр, алтау жетеуін. Айтпа. Күшті ма? Ну, болады. Күшті емес. А, маған ұнапты. Ұнамады маған. Ұнатты маған. Кәдімгінің Маған жасыл ұнады. горохтар бар ғой. Маған Кептірілген түрі сияқты. Шын ғой. Шын ғой. Маған ұнады ма? Мынадай витамин жеп көрейік. Витамин. Осыны алатын кезде ойланып алғам. Жейді ғой адамдар. Дәрі сияқты не не деп Мама. келем. Мама, жөтелгенде адам мынаны витамин жейді. Жөтелген кезде адамдар жейді. Түрі таблетка сияқты деп ұнатпаған едім. Сатып тұрған қыз айтты, дәмі күшті деп, алып көрсем. Алып көрейік дедім. Маған ой саған. Дәмін жеп көрейік. Мына жерде қытай бір нәрсе жазып қойыпты. Китайский. Күшті ма? А, менен кейін жейді ғой. Жеп көрсең? Күшті. Маған ұнады. Маған ұнады. Молочный. Маған Сүттен жасалған ұнады. сияқты молочный дәм шығады. Мама, ну маған ұнады. Сүттің дәмі сияқты да, бірақ сүт қой мынау. Иә. Молочный. Маған сүт ұнамады. Маған бізге кезегі келген жүгері. Жүгері. Маған ұнады. Мен қайсысы жей соны. Бірақ тиктокта мынаны мақтап жүреді. Бұл күшті екен деп. Аяла, мен дәмін көрейін, сосын саған беремін, иә? Мама, Түрі күшті, иә? Соны. Мармелад сияқты. Иә, мармелад. Мама, мама, соны. Тістесің десе? Қандай? Мам. Кәдімгі бандуэльдің дәмі ғой. Кәдімгі бандуэль. Кукуруза бар ғой, тура сол дәмі ғой. Достар, Мармелад түрі соны. достар, мен мынаны қатты деп ойлап қалдым мен. Сразу тістедің ғой. Мұрнынан су ағып кетті ме, аш сені. Ешқайсысы ұнаған жоқ. Мынау, мынау ұнады маған, болды. Алдында да осыдан жедім. Мынау аш, мынау. Маған да мынау ұнады. Мынау ұнады. Мынау ұнады. Шын жүгері сияқты екен. Ұнады. Достар, видеоны соңына дейін көргендеріңізге рахмет. Видео ұнаса, лайк басып, комментарий жазып кетіңіздер. Пока. Каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Пока. Маманы